Еліміздің жаңартылған салық кодексінде салық несиесі қаржылық операциясы пайда болды. Енді бекітілген нормаға сәйкес салық төлеушілер өз төлемдерін бөліп төлеу құқына ие болды. Ұлттық экономика министрлігінің түсіндірмесіне сәйкес салықтық несие займ емес және оған пайыздық мөлшерлеме қосылмайды. Тек қана салықты бөліп төлеуге мүмкіндік береді. Ал салықты кешіктіргендер өсімақыны төлеуге бұрынғыдай міндетті болып қала бермек.